Ардақты ағайын, біздің тілшіміз әзірлеген шағын кеңес пайдаңызға жарасын дейміз. Енді Алматыдағы әріптестерімізге сөз тізгінін ұсынайық. Ал бүгін бізде қонақта актер Болат Әбілманов. Сұхбатты көріңіздер. Қайырлы таң әріптестер, арайлап атқан таң жақсылығын ала келсін. Алматы студиясының бүгінгі қонағы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің иегері белгілі актер Болат Әбілманов. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Жақында Ермек Тұрсыновтың «Кенже» атты фильмінде олигарх болдыңыз. Елін тонап, қашып кеткен азаматтың рөлін сонда оңай ма, қиын ба? Енді ол оңай, қиын дегенде, әйтеу актердің бір жанын қозғау керек қой, қандай рөл болсын. Сондықтан енді ол біздің азамат ретіндегі сол елімізде болып, жаңағы халықтың несібесін қалтасына басып, қазірде шетте саяндап жүрген біздің бай адамдарымыз, олигархтар біразы бар. Солардың енді бұл прототип есебінде сол ошақта сол тай еліне барған, сол жақта жақсылап орнығып, қоныстанып, маңайының бәрі жаңа күзетшілер, өзінің офисі бар, 5-6 машинасы жан жағында қоршап жүретін. Сонда бір мемнас тасыған бір олигарх, қазіргі біздің көп сол жаңағы кәсіпкерлердің жиынтық образы деуге болады. Сондықтан оңай ештеңе жоқ, бізде өнерден өзің білесің, Маржан, бәрі қиындықпен келеді. Сол қиын болған сайын актер соған ерекше құлшынып, соның одан сайын бағындырғысы келіп сондай. Сондықтан сондай образ. Ал Абай Қарпықовтың фильмде қандай рөлді сомдайсыз, дайындығыңыз қалай? Абай Қарпықовты қазір түсіп жатырмын, енді Абай Қарпықов деген шынында да біздің Қазақстанда, қазір Ресейде бүкіл әлемге танымал болған режиссер. «Ұзақ жол» деген фильм түсіріп жатыр. Сонда басты рөлдің бірі Зәкір деген адамды ойнаймын. Ол енді өмірден көргені, түйгені мол, жақсыны да, жаманды да көрген, таразының басын тең ұстайтын сондай бір салиқалы, парасатты. Енді адам баласы тек қана ақтан не қарадан тұрмайды ғой. Алажыпты кезінде, аттапты кеткен жас кезінде, бірақ соның бәрін қазіргі заманмен, қазіргі өмірден көрген тәжірибесімен салмақтай білетін, таразылай білетін ерекше бір парасатты, ақылды сондай бір кісінің рөлі, соны түсіп жатырмыз қазір. Жалпы Болат аға, кино арқылы тапқан не жоғалтқаныңыз бар ма? Енді өмірде бәрі бір неден тұрмайды, бір нәрсені аласың, бір нәрсені жоғалтасың. Сондықтан ол өмірде, өнерде еш уақытта мен өзім өткен ісіме өкінбейтін адаммын. Сондықтан жоғалтқан нәрселерінде бар, есесіне жоғалтып арқылы басқа бір нәрсені тапқаным бар. Адам бір үйде бір жоғыңды іздеп жүріп, басқа бір жоғыңды жоғалған нәрсені тауып аласың ғой, өнерде сондай. Сондықтан мен киноға ауысқаныма, театрдан киноға ауысқаныма еш өкінбеймін. Өйткені мен кино саласында осы 5-6 жылдың ішінде, мысалы қазір 30-қа тартты киноға түскен екен. Бұрын мысалы 20 жыл театрда жүрген кезде бір 10 шақты кинода түссем, қазір осы бір жыл тауысқанның арқасында бұрынғы түскенінен 2-есе, 3-есе артық түсіп жатырмын. Ол да болса, менің енді тапқаным деп есептеуге болады. Ал енді жоғалтқан нәрсе, әрине актер әр уақытта мынау музыкант бір күн ойнамаса қолы қатып қалатын сияқты. Актер де әр уақытта, театр деген оның бір әр уақытта әгі шеберхана сияқты да. Спортшы қалай күнде жаңа тренировка жасап, өзінің шеберлігін, өзінің күш-қуатын толықтырса, актер де сол сияқты. Күнде сахнада ойнаған сайын оның бүкіл қаншама образдардың түсіне бастайсың, шеберлік шыңдалады, тәжірибе жинақтайсың деген сияқты. Сондықтан әрине театрдан қол үзіп қалғаным да кішкене жоғалтқаным деп есептеймін. Бірақ айта осы өнердің қара қазанында қолымнан келгенше қайнап жатырмын. Театр болсын, кино болсын, екеуі де маған жат емес. Сондықтан бәрі дұрыс сияқты. Енді өзіңіз айтқандай, қазір өсіретін қандай рөлге шөлдеп жүрсіз? Енді адам да арман таусылмайды. Сұраушының сүйген асын кім берер дегендей, актердің арманы биік, арманы асқақ болады. Ол арманның бәрін енді айтып міндет емес шығар, бірақ ар жүрегімнің түкпірінде айта осы елім үшін, халқым үшін, ел үшін, жұрт үшін сондай бір қарлығаштың қанатымен су сепкендей, халқының тәуелсіздік жолында шейіт болған батыр бабаларымыз болар, алаштың арыстары болар, одан бергі солардың образдарында көрінсем деп ойлаймын іштей.
онда міндетті түрде басты рөлді ойнау міндет емес, сондай болып атқан туындыға бір өз қолғабысымды тигізсем. Болат аға, балалық шақта қандай болдыңыз? Қарапайым қазақтың баласы болған жерде енді сол актерлік кезім сол кезде де байқалған ба деп ойлаймын, қазір ойласам. Енді ол кезде бір актер боламын деген ондай бір арман жетегінде болған жоқпын, бірақ енді қазіргі кезде сол балалық шағыма зер салып қарасам, шынында да әсершіл болған екен. Содан кейін мынау әдемі нәрсеге, әдемі қыздарға бала кезімде 5-6 класстан бастап ғашық болып, өлең жазып, сондай бір ақындық жағым, басқа бір жолдастарым ғашық болып жатса қыздарға, соларға да өлең жазып беріп, соларды ұйымдастырып, сол 10 жыл бойы кластың старстасы болдым дегендей, спортқа да, өнерге де енді жан-жағынан айтып жалғыз бала болғаннан кейін әкешім бетімнен қақпаған болу керек, сол бәр жерде бірінші болуға тырысып, кішкене өзімді көрсеткім келіп, кішкене аздап мақтаншақтау да болған шығармын енді. Әжем өйткені мені мақтап, ой, менің бөкенім керемет десе, соған шынымен сеніп, сондай бір өзімді алдын қатарлы балалармын деп есептеп, сондай бір ерекше бір қиялмен, сондай бір ерекше бір немен өстім. Емін еркін, еркіндікпен өстім. Ауылда біздің ауыл енді Қарагөз Кеңғарын деген ауыл. Атына заты сай өзі таза Қарагөзде тұрады. Кеңғарын деген ол да сол кең пішілген, кең қарынды, дарынды, қарынды дегендей ағымдағы судың бойында өмірге келдік, соның ар жағында сондай ауылдар. Сонымен бізде мынау бала кезімізде батырлар жүрді екен, көп болды, әлқисалар. Сонда жаңағы ауылдағы қойшылар, ол кісілер енді көбі ар жақтан келген, мынау араб тілі болмаса, мына қазіргі біздің әріпті танымайды. Сондықтан сол кісілер кітап әкеп береді, сол батырлар жырын оқимын жаңа желдіртіп. Біресе бір батырдың образына кірем, біресе бір жағымсыз образға кірем. Ана кісілер көзінен жас тамып, жаңа ухлеп, ақылап, күрсінген сайын мен одан сайын шабыттанып, жаңа желдіртіп оқып, батырлар жырын. Сөйтіп өзімше әкелердің батасын алып бір рахаттанып, өзімше бір образға кіргенде, сөйтіп бала кезімізде кітапты көп оқыдық. Ал сізді ата-анаңыз қалай еркелетуші еді? Қарға балапанын аппағым дейді дегендей, қап-қара болсақ та аппағым деп, не болсақ та соны бәрін керемет, жаңағы кішкентай ғана бір жетістіктеріміз болса, бір бақ алып келсек те, бір жерден бір жүлде алып келсек те, әкешеміз той жасап, ол уақытта заман солай болатын. Той жасап, сондай бір мәресәре болатын. Енді бір өкінішім, қазіргі кезде көп жағдайда анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды деп атады. Өзінің әкешесі бар, анасы бар, әкесі бар азаматтары көріп керемет қызығам. Өйткені азаматтың шыққан биігін, азаматтың бір жеткен жеңістерін әкешесі көрсе керемет бақытты болар еді ғой. Соларға көрсете білген балалар да ұрпақта соған бақытты. Менің әкешем ерте өмірден өтіп кетті. Анам да, әкем де менің ешқандай да бір жасаған дүниелерімді, еңбектерімді, тіпті немерелерімді еске алмай кетті. Сол бір өкінішім бар сондай. Ал енді жалпы қазіргі жастарға айтарым, әкешені, ананы, әкені бағалау керек, құрметтеу керек. Сондай әкешесі бар нәрсеге өзін азамат ретінде көрсете білген біздің жастарымыз бақытты. Сондықтан ата-ананы құрметтесе, елін құрметтесе, жерін құрметтесе, бүкіл дәстүрін, тілін құрметтесе, ол үлкен бір саналы халықтың бір сенде кірпіш дүниеге кетігін тапты бар қалан демекші, осы өмірдің бір кірпіші болып қалана берсе екен деп ойлаймын. Уақытыңызды бөліп Таңшолпанға келгеніңізге көп-көп рахмет. Құрметті көрермендер, мен сөз кезегін астаналық әріптестеріме беремін. Таңшолпан бағдарламасы ары қарай жалғасады. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар.